жастар саясаты және Қазақ ұлттық аграрлық университетінің студенттік өзін өзі басқару ұйымы бойынша жастар саясаты бөлімінің бастығы Бименова Жанатқа берді. Құрметті біздің университетіміздің жалынды студенттері және ұстаздар, мен ең бірінші бастағым келеді. Бүгінгі жиын біздің жастардың көңіліндегі көкей есті мәселелерін, толғаныстары мен лебіздерін ашық жеткізуге жол салады. Үлкен салихалы кездесу болып отыр дегім келеді. Мен университет жастарының жаңағы көшбасшы ретінде біздің тарихы тереңде жатқан қара шаңырағымыздың студенттерінің отан сүйгіштікке, білімпаздыққа, сонымен қатар еңбекқор, алғыр, жауапкершіл, намысшыл студент екеніне мен 100% сіздердің аттарыңызға сеніммен айта аламын. Және де біздің республикамыздағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік жастар саясаты туралы заңның қабылдануы қазіргі таңдағы біздің жастарымызға деген қамқорлық пен біздің жастарымызға деген сенімнің бастамасы деп білемін. Жастар саясаты туралы заңда көрсетілген 5 тарау мен 31 баптың аясында біздің жастар саясаты бөлімі төмендегідей жұмыстарды атқарады. Және сонда көрсетілген мақсат міндеттерді, сонда көрсеткен қағидаларға қарай отырып, бағыттарын ала отырып жұмыс жүргізеді дегім келеді. Қазіргі осы жерде жиналып отырған біздің университеттің белсенді студенттері сол заңның аясында бірге жұмыс жасаймыз деген сенім артқым келеді. Қазіргі жастар саясаты бөлімінің негізгі мақсатына сүйенетін болсам, мемлекеттік жастар саясатын университет көлемінде жүзеге асыра отырып, студент жастардың бос уақытын тиімді пайдалануына жағдай жасау, олардың білікті әрі жан-жақты маман болып қалыптасуына жан-жақты қолдау көрсетіп, студенттің азаматтық көзқарасын қалыптастырып, бәсекеге қабілетті екенін айқындап беру болып табылады. Жастар саясаты бөлімінің негізгі міндетіне келетін болсам, білім, спорт, өнер, ізденпаздық, белсенділік, мәдениет және салауатты өмір салты, салауатты ұрпақ дегім келеді. Жастар саясаты бөлімінің құрылымына келетін болсам, негізгі құрылым жастар саясаты бөлімінің аппараты және студенттік өзін өзі басқару кеңесі болып табылады. Жастар саясаты бөлімінің аппаратына негізгі кіретіндер Зиялы Қазақ дебат клубы, Достық студенттер ассамблеясы, ұйымдастыру комитетінің кеңесі, Дарынды жастар орталығы, яғни бізде Ахмет Жұбанов атындағы аспаптар оркестрі, сонымен қатар дәстүрлі ән айту, эстрада мен ән айту және Гүлбану би ансамбльдері кіреді. Сонымен қатар КВН спорт секторы және Ақжелкен поэзия үйірмесі де дарынды жастар орталығының құрамына кіреді. Және біздің университетіміздегі жас ғалым студенттер орталығы, яғни ода Инатус, жаңадан құрылған жұтай және сыртқы ұйымдармен жұмыс жасайтын жас отан жастар қанаты, жасыл ел студенттік отряды, сонымен қатар студенттік ұйым альянс болып табылады. Жастар саясаты бөліміндегі ерекше мән беріп біздің университетімізде жұмыс атқарып келе жатқан студенттік өзін өзі басқару ұйымы, яғни оған кімдер кіреді? Факультеттердің студенттік декандары, факультеттердегі студенттік кәсіподақ бюросының төрағалары, сонымен қатар студенттік үйдің кеңес төрайымдар мен төрағалары кіреді. Одан ары тарқата айта кетсем, факультеттердің студенттік декандарына кімдер кіреді? Осы залда отырған курс старсталары, топ старсталары, факультеттің студенттік кәсіподақ бюросына кімдер кіреді? Курстың кәсіподақ ұйымдастырушылары, топтың кәсіподақ ұйымдастырушылары, ал студенттер үйінің кеңесіне кімдер кіреді десе, сектор жетекшілері мен қабат старсталары жұмыс атқарады дегім келеді. Өздеріңіз экранда көрсетілген қазір студенттік өзін өзі басқару ұйымының тізімі, сонымен қатар біздің жастар саясаты аппаратының тізімі алдарыңызда көрсетілген. Және де осы университетте бізбен бірге белсене жұмыс атқаратын әр факультеттің үштігі дейді ғой, сол үштіктің суреттері сіздердің алдарыңызда. Және бір айта кететінім, жастар саясаты бөлімінің әр факультеттегі белсенді студенттерін атай кетсем, ветеринария факультетінде жалпы саны 1596 студент болса, 74 топ басшысы және 5 курс старостасы бар. Белсенді студенттерді айта кетсем, 700 белсенді студент бізбен бірге жұмысын
жүзеге асырады. Инженерлік факультеті. 694 күндізгі бөлімде оқитын студенттер болса, 60 топ басшылары, 4 курс старшылары және белсенді студенттер, 311 белсенді студент бізбен жұмыс атқарады. Агробиология және фитосанитария факультеті бойынша 778 студент, 52 топ басшы, 4 курс старшысы, 352 белсенді студент жұмыс атқарады. Технология және биоресурстар факультеті 533 студент, 48 топ старшысы. Сонымен қатар 4 курс старшысы, 221 белсенді студент жұмысын атқарады. Гидротехника, мелиорация және бизнес факультетіне келетін болсам, 649 күндізгі бөлімде оқитын студенттер, 50 топ басшы, 253 белсенді студент. Орман жер ресурстары, жеміс студент шаруашылық факультеті 377 студент, 36 топ басшы, 4 курс старшысы, сонымен қатар белсенді студенттер, 120 белсенді студент қазіргі уақытта жұмысын атқарады деген келеді. Сонымен қатар біздің студенттер үйлеріміз бар. Студенттер үйлерін атай кетсем, Алматы қаласы бойынша біздің студенттер үйіміз әлдеқайда басқа университеттен қарағанда біздің жағдайымыз, біздің тұрмыс тіршілігіміз жоғары деген келеді. Оны мақтана да, марқая да айту, ауыз толтырылып айтатындай дәрежеміз бар. Бірінші болашақ студенттер үйінде 350 студент болса, 350 студент қазіргі таңдағы үйірмелердің барлығына белсене атсалысып, өздеріңіз көріп жүргендей бүкіл үйірмелердің жұмысын жүргізіп келеді. Жас Орда студенттер үйі 320 студент қазіргі уақытта тұрады. Номері 4-ші магистранттар үйі 120 магистрант тұрады. Номері 5-ші жалпы студенттер үйінде 629 студент тұрады. Ақбота номері 9 Ақбота студенттер үйінде қазіргі таңда 310 студент тұрып жатыр. Номері 10-ші Ақтайым студенттер үйінде 407 студенттеріміз тұрады. Оның арасында өздеріңізге белгілі, сіздер де сол біздің студенттер үйімізде бірге сол жерде өмір сүріп тіршілігімізді жасап жүрміз. Сонымен қатар білесіздер, бізде Олжас Сүлейменов атындағы әлеуметтік гуманитарлық тәрбие және білім беру институты бар. Соның құрамындағы 7 орталық бар. Сол 7 орталық пен жастар саясаты бөлімінің студенттері тығыз байланыс жұмыстарын жүргізеді. Ол орталықты айта кететін болсам, Қазақстан тәуелсіздігі студенттердің дебат орталығы, ұлтаралық келісім және бірлік орталығы, руханият орталығы, патриоттық тәрбие орталығы, құқықтық тәрбие орталығы, тіл және мәдениет орталығы, салауатты өмір салты орталығы жұмыстарын жүргізеді. Өздеріңізге айта кететін болсам, қазіргі таңда біз жұмысымызды Медеу ауданы бойынша және өзіміздің Алматы қаласы, Астана қаласына дейінгі дәрежеге жетіп келеміз. Оның дәлелі ретінде айта кететін болсам, қазіргі таңда ең бірінші бастағанымыз біз Алмалы сауда орталығында өткен флешмоб, яғни биыл біздің Қазақстан халқы ассамблеясына 20 жыл екенін сіздер жақсы білесіздер. Сол 20 жыл аясында біздің Гүлбану достық студенттер ассамблеясының жұмысын көрсеткен болатынбыз. Одан кейін өздеріңіз барған Медеу мұз айдынына өткен флешмобқа 150 студент қатысты және 6 ақпан күні біздің президентіміз старт басты Астанада. Сол кезде біз достық студенттер, дом дружбаға барып, біз өзіміздің белсенді студенттермен сол жерде өз өнерімізді көрсетіп, тағы да біздің бір мықты екенімізді дәлелдеген болатын. Білесіздер, қай елде болсын, қай әлемде болсын, кемшіліксіз ешнәрсе болмайды. Бірақ сол кемшілікті ішінара шешіп, өзіміз бірге жұмыс атқара отырып, сол жұмыстың нәтижесінде біз ары қарай жақсы деңгейге жетеміз деген ойдамын. Мен де осы университетті қазір 2015 жылы 7 жыл осы жерде білім алып, осы шаңырақтың студенті атанып, осы шаңырақтың Құдай қаласа магистранты атанып, қазіргі таңда университетімізде жұмыс атқарып келатырмын. Ол не? Ол дегеніміз біздің адамгершілігіміз, ол деген біздің қоғамға деген, біздің Қазақстанға деген, отанға деген сезімімнің айғағы деп білемін.
Қазіргі осы жердегі отырған барлық белсенді студенттерге алғысым шексіз. Сіздердің арқаларыңызда біз көп деген жұмыстарды жүзеге асырдық деген келеді. Сіздерге көп алғыс айтамын. Тілектес Абайұлы баяндамасында барлық жұмыстарды айтып жетілей, сіздерге жеткізді деп ойлаймын. Сол жұмыстардың барлығы сіздердің арқаларыңызда. Сіздерге көп-көп рахмет. Ең бірінші, адам өзіне қарай бой түзейді. Біз жастар, біз мемлекетіміздің саясатын, елбасымыздың саясатын жүзеге асырушы ұрпақ болып табыламыз. Елбасымыз айтады ғой, көшбасшы болу үшін ең бірінші білім емес, біліммен қатар қабілет керек, қабілетпен қатар тәрбие керек. Сол тәрбие мен білімді, қабілетті бірге ұштастырып жүргендеріңіз үшін мен сіздерге рахметімді айтамын. Қазіргі ойларыңызды ашық түрде жеткіздік. Тілектес Абайұлы бізге осындай мүмкіндік жасап отыр. Кез келген университеттің ректорлары мен енді ректорлары бұлай кездесу ұйымдастырып жатқан жоқ. Соны пайдаланып сіздердің ашық ойларыңызды, көкейлеріңізде шешілмеген мәселелерді жеткізеді деген сенімдемін. Сіздердің аттарыңыздан университет басшылығына және университетте білім алып жүрген, білім беріп жүрген ұстаздарға алғысым шексіз. Сіздердің арқаларыңызда біз осындай дәрежеге жеттік. Шығармашылық табыстар тілеймін. Алдағы біздің президентіміздің сайлауы келе жатыр. Білесіздер, Қазақстан халқы ассамблеясының ұсынысымен мерзімінен бұрын президенттік сайлау өткелі отыр. Сол сайлауда бәріміз бірге елбасымызды сайлап, біз бірге жұмыс атқарамыз деген келеді. Сіздердің арқаларыңызда біз әлі де талай биіктерге шығып, университетіміздің абыройын асқақтатамыз дегім келеді. Көп-көп рахмет.